Танмал венгерлік тургол ғалым Иншвар Қоңыр Манкодидің туғанына 75 жыл, небары 48 жыл ғана өмір сүрген ғалым түркі тілдерінің, оның ішінде қазақ тілінің дамуына өлшеусіз үлес қосты. Алматыда өткен ғалымның еңбектеріне арналған ғылыми басқосуда Венгриядан, Ресейден, Қырғызстаннан келген ғалымдар құнды естеліктермен бөлісті. Әлемнің 30 тілінде еркін сөйлеп жаза білген Иншвар Қоңыр әке аманатымен қазақ жеріне келіп өзінің тегін зерттеп туып туркологияның жаңа бағытына дамуына үлес қосқан. Мажарстан мен Ұлы Даланың арасында көпір болған ғалым өмірлік серігі оңайшамен бас қосып өмірінің соңына дейін Алматыда тұрған. Ғалым аманатымен кең сайда жерленген. Иншвар Қоңыр Мандоки бұл евроцентристік көзқарасқа балама ретінде қазіргі туркологияның тууына және біздің елдеріміздің азаттық алуына үлкен рухани үлес қосқан тұлғалардың бірі деп ойлаймын. Сондықтан елбасымыз айтқан ұлы даланың тұлғалары қатарында осы Қоңыр ағамызды жатқызуға болатын шығар. 79 жылы бірінші рет Иншвар Мандоки Қоңырмен таныстым. Ол өмірін түркі тануға, түрк халықтарының зерттеуіне бағыттаған еді. Оның үйіне барсам, кітап толы. Ол да көп артық кітабын маған сыйлады. Және біз түркі танудың негізгі мәселелеріне, тағы да көбірек зерттеуді қандай жасауға болады. Және онан көп зат үйрендім.